Чили өрт сөндірушілері орман алқабын жайпаған қызыл жалынды сөндіре алмай әлек. Тілсіз жау 600 гектар жерді шарпып, Сан-Филиппе қаласының маңындағы табиғи қорықты күлге айналдырған. Оған қоса 2000 жыл өмір сүретін қарағай тұқымда саурағаштарды құртқан. Қызыл жалмен күресу үшін жүздеген өрт сөндірушімен 5 тікұшақ және жергілікті тұрғындар жұмылдырылған. Алайда оны тоқтатуға аймақтағы аптап ыстық пен жел кедергі келтіруде. Мұндағы термометр бағаны 35 градусқа дейін жоғарылаған.